Қазақстанда жарты жыл ішінде кәмілетке толмаған 105 бала суицид жасаған, 193-ші өз-өзіне қол жұмсау әрекеті бойынша тіркелген. Мәжіліс балалар құқығы жөнінде заң жобасын қарады. Құжат депутаттардың бастамасымен әзірленген. Онда балалардың білім, медициналық көмек алуы, психологиялық, эмоционалды қысым көрмеуіне қатысты нормалар бар. Қазір әлеуметтік желілерде балаларға көруге болмайтын ақпараттар өтіп жүр. Ал оларды өшірту біздің құзырлы органдардың қолынан келмейді. Сондықтан шетелдік әлеуметтік желілер мен мессенджерлер Қазақстанда тіркелуі немесе бөлімше ашуы қажет. Бұл талапта балалар құқығы туралы заңда қамтылған. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин екінші оқылымға дейін мәселені шешу жолдарын ұсынуды тапсырды. Қатар өңірде суицид көрсеткішінің өсуі байқалады. Түркістан, Алматы, Шығыс Қазақстан облыстары. Бұл өте қорқынышты көрсеткіш. Осыған байланысты заң жобасында бұл мәселені шешу үшін орта білім беру ұйымдарындағы психологиялық қызметтердің жұмысын үйлестіру тетіктерін реттеу ұсынылады.